Қарағанды облысында мәдениет саласын дамытуға елеулі үлесін қосқан. Осы саланың майталманы Омарбекова Рымбала Кенжебалиқызы 80 жаста. Аймағымыздағы мәдениет басқармасын 20 жылға жуық басқарған. Әлі де шығармашылық пен өнердің ортасында жүрген Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Рымбала Омарбекованы облыс әкімі салтанатты жағдайда құттықтады. Қарағанды облысында мәдениет саласымен бірге Рымбала Омарбекованың есімін қатар естейміз. Біздің аймақты мәдениет министр деп атап кеткен ғұмырын қызметке арнаған облысымыздың, қаламыздың құрметті азаматы Рымбала Кенжебалиқызы Омарбекованың мерейтойына орай облыстық әкімшілікте мерекелік кездесу өтті. 80-нің сеңгіріне келген мәдениет майталманын облыс әкімі құттықтады. Өмірдегі жұмысымыз бәрі мәдениетпен байланысты. Біздің облыста, облыс болмасын, басқа республика бойынша көп үлес қостыңыз, сізге өте біз рахмет айтқымыз келеді. Қаншама жұмыс еңбегіңізде осы бұрыннан бастап, жаңағы совет кеңесінен бастап осы тәуелсіз Қазақстанның кезінде өзінде де қаншама еңбек атқардыңыз. Оның ішінде мысалы қазіргі еске түскеннің бәрі Сәкен Сейфуллин театр, одан кейін мына кеншілерді қайтардыңыз, ол да сіздің еңбегіңіз. Рымбала Омарбекова мемлекеттік қызметке 40 жылдан астам өмірін арнаған, оның ішінде 19 жыл облыстық мәдениет басқармасына басшылық етті. Осынау еңбекке жекелей тоқталып, естеліктермен бөлсе, мерейтой иесіне алғыс айтылған бұл кеште тарту таралғы да жасалды. Әлде болса өнер шығармашылық әлеумет саласының басы қасында жүрген Рымбала апамыздың елеулі еңбегі біздің облыс халқына ғана емес, елімізге де аян дейді осынау мерейтойлық кешке жиналған көпшілік. На ұлтымыздың мәдениетін өркендету жолында қажырлы еңбегіңізді бағалаған өнердегі әріптестеріңіз өзіңізді өнердің ұлпаны арқаның көш бастаған ақпарал деп атауы сізге берілген үшін баға екенін білемін. Мәдениет дегеніміз адамзат баласының ақыл ойы, маңдай тері, қажырлы еңбегі деп біздің әлкей марқұлан айтқандай ойыңызға біткен қабілет қарымыңызды халықтың игіліне сарп етіп келе жатсыз. Күні бүгінге дейін ұлттық өнерімізді ұлықтап, мәдени мұраларымызды өндеп, рухани құндылықтарымызды дәріптеп, өнер адамдарының жан дүниесі тереңнен бойдап, қолдау көрсетіп келесіз. Ел тәуелсіздігінің қалыптасу кезінде Рымбала Омарбекова ауылдардағы кітапханалар мен клубтарды сақтап, онда жаңа жұмыс әдістерін енгізген. Оның басшылығымен республикада алғаш рет ауылдық кітапханалар қызметкерлерінің форумы, одан соң ауыл мәдениет қызметкерлерінің форумы ұйымдастырылды. Рымбала Кенжебалиқызы Омарбекова Тәттімбет атындағы қазақ халық аспаптар оркестрін құрудың, Теміртауда балалар мен жасөспірімдерге арналған театр ашудың, жыл сайынғы облыстық фестивальдер өткізудің бастамашысы. Осы ретте Қазақстан кино өнерін насихаттаумен де айналысып, облыс орталығындағы Саржайлау мемлекеттік кинотеатрына басшылық етті. Жаңа айтқан бір жақсы ерекшеліктеріңіз, жақсы маған деген бір мақтану, мақта бір сөздеріңіз болса, осы тердің маған берген ақыл кеңесі, әрине менің жанымда енді кейінгі жылдары мәдениет саласы болды. Мен жалпы өміріме ерекше ризамын. Бақыт Күлматуова, Шалғар Алтынбеков, Николай Шавелев, 5-ші арна.